Ислам Даму Банка еліміздің қаржылық инфрақұрылымын шағын және орта бизнесі баламалы энергия саласын дамытуға қомақты қаржы құймақ. 13 дүниежүзілік ислам экономикалық форум аясында Қазақстанда ислам банкингі мен халал стандарты индустриясын өркендетудің жобасы нақтыланды. Экономикалық өсім жолындағы инновациялық серіктестік тақырыбына арналған форум нәтижесінде бүгінде Бахрейн, Катар және Малайзияның қаржы ұйымдары Қазақстанға инвестиция салу жолдарын зерттеу үстінде. Бұдан 2 жыл бұрын 76 миллион долларға шығарылған ислам облигацияларының 60% шетелдік инвесторларға таратылып өз жемісін беріп жатыр. Ел аумағы бойынша Біріккен Араб Әмірліктерінің Эль-Халяль банкі жұмыс атқаруда. Сондай-ақ елімізде ислам банкі жүйесіндегі алғашқы сақтандыру және лизингтік компания ашылды. Аталған ұйымдар құны 4,5 миллион ақш долларын құрайтын 16 жобаны қаржыландырды. Қазіргі таңда Ислам Даму банкінің Қазақстандағы қаржылық жоспары жіті зерттеліп, 2020 жылға дейінгі жол картасы әзірленді. Біз соңғы 50 жылда ислам қаржы жүйесі қызметін тұрақты пайдаланған Малайзия, Түркиясында елдердің қаржылық құқықтық негіздемесіне сүйенетін боламыз. Ислам Даму банк аясында дағдарыс кезінде таяу шығыстан инвестиция тартылды, яғни өз тиімділігін дәлелдеді. Енді исламдық қаржы жүйесі шеңберінде Алматы қаласын Азиядағы ең ірі қаржы орталығының біріне айналдыру міндетін орындауымыз керек.